بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته құрметті жамағат, құрметті бауырлар, бұған дейін имам Нәджімуддин ан-Насафидің ақидасын бастап, әхлі Кәбәйірге келген болатынбыз. Бүгін осы дәрісіміздің жалғасы. Бұл қолымыздағы еңбек Нәджімуддин ан-Насафидің еңбегі болады. Сөйткені бұны ескертіп кетіп жатқаным, өйткені бұл Насафтан, яғни Насафилықтар көп болған. Енді имам Нәджімуддин ан-Насафи былай дейді: «Уәл-кәбәйру ла тухриджул абдал-мумина миналь-иман, уәла тудхилуху фил-куфр». Үлкен күнә, біз алдыңғы дәрісімізде тоқталып өткен болатынбыз, үлкен күнә момын адамды, пендені, иманнан шығармайды, сондай-ақ оны күпірлікке кіргізбейді. Яғни иманнан шығып, кәпір болып қалмайды деп жатыр. Енді хилафан лил хавариш. Өкінішке орай, мынау ислам әлемінде мұсылмандардың арасында хавариш, яғни харижиттер деген ағым пайда болған. Сахабалардың кезінде міне бұлар қандай да бір үлкен күнә жасаған адам діннен шығып кәпір болады деп айтады. Мысалы, егер адам арақ ішетін болса, зина жасайтын болса, риба жасайтын болса, яғни өсім пайдаланатын болса, кісі өлтіретін болса, бұл адам ұрлық жасайтын болса, бұл адам не кәпір деп есептелінеді. Бірақ Нәджімуддин ан-Насафи айтқандай, үлкен күнә адамды, яғни мұсылман пендені иманнан шығармайды. Енді бұның мәнісі неде деген сұрақ қой. Және ол хавариждар, харижиттер не себепті иманнан шығады деді. Уәләна уджухун дейді. Енді осы Насафиге түсіндірген беруші ғалымдарымыздың бірі осындай анықтама беріп кетеді. Асылында иманның негізі бұл тастиқ, яғни жүрекпен растау. Сондықтан қандай да бір амалмен, іс-әрекетпен адам діннен шығып қалмайды. Сондықтан да мынау жүрекпен қабылдағаннан кейін қандай да бір іс-әрекет адамды иманнан шығарып тастамайды. Өйткені бұл жүректегі нәрсе. А сол жүректегі нәрсені сеніп, растап тұрған нәрсемізден бас тартатын болсақ, сондай-ақ жаңағыдай жоғарыда айтылған үлкен күнәлардың қайсы бірін өзімізге халалдап алатын болсақ, онда бұның үкімі ауыр. Ал егер бұл нәрселер жаңағыдай адамның шарап ішуі, зина жасауы, болмаса жаңағыдай ұрлық жасауы, біреуге қол көтеруі, мысалы атанаға қарсы шығуы, мысалы бұлар лиғалабәті шәхуа болатын болса, яғни нәпсіге еріп, өзін ұстай алмай, жалқаулықпен, болмаса жаңағыдай соған беріліп кеткендіктен болатын болса, бұл нәрселер ол адамды иманнан шығармайды. Ал егер бұны халалдап істейтін болса,
онда ол адам күпірлікке түскен болып саналады. Сондықтан біз күнәні күнә деп қабылдауымыз керек. Енді және бұл жерде екінші бір нәрсе, бұны адам Алланың тыйым салған нәрсесін халалдап, рұқсат еткен нәрсесін харамдап алмау керек. Енді айтады ғалымдарымыз, «Иза кәне» күнән айтып аты, «битариқ ил-истихләл» «Ол-истихфаф» «кәне күфран». Енді бұны халалдап алатын болса, бұны жеңіл санайтын болса, ой, ол арақ ішкенде тұрған ештеңе жоқ, ол келісіп тұрса, онда тұрған зинада бір күнә жоқ дейтін болса, бұл адам күпірлікке түсіп қалады. Неге? Өйткені Алла Тағаланың тыйым салған нәрсесін өзіне адалдап алғандығы үшін. Ал енді нәпсіге еріп, жалқаулықпен жаңағы намаз оқи алмай жатса, оразасын ұстай алмай жатса бір себептермен, бірақ оның Алланың міндеті екендігін мойындап тұрған болса, сондай ақ жаңағыдай шахуатқа еріп, өзін ұстай алмай күнәға түсіп қалып жатқан болса, бұл адам діннен шықпайды. Өйткені оның жүрегінде сенім орныққаннан кейін. Енді бізде не себепті бұл үлкен күнә жасаған адамдарды иманнан шығарып тастамады харижиттер секілді? Себебі оған бірнеше аят хадистер дәлел болады. Яғни күнә жасаған адамды Алла Тағала күнәһарды момын мұсылман деп сипаттап келгендігі үшін. Мысалы, Алла Субхана Тағала Құран-ы Кәрімде былай дейді: «Я айюхәлләзина әмәну, кутиба алейкумул қисасу фил қатла». Уай, иман келтіргендер, сендерге қасас фарз етілді дейді. Егер сендер кісі өлтіретін болсаңдар, сендерге қисас жасалады. Яғни кек алынады. Өлтірген болсаң, өлтірілесің. Бірақ сол кісі өлтіргендігіне қарамай, оларды Алла Тағала уа иман келтіргендер деп имандылардың қатарына қосып жатыр. Сондықтан әхлі сүнна ғалымдары қандай да бір үлкен күнә жасаған адамды иманнан шығарып тастамайды. Егер кісі өлтірген, яғни адам өлтіру бұл үлкен күнә, күнәнің үлкені. Өйткені Алла Субхана Тағала Құранда не деді? Бір адамды өлтіру ол адам затты өлтірумен бірдей деді. Бірақ соған қарамастан Алла Субхана Тағала не деді? Кісі өлтірген адамға қисас бар, кек алу бар деп оларды уа иман келтіргендер деп не істеп жатыр, баяндап жатыр. Және екінші бір аятта Алла Субхана Тағала былай дейді Тахрим сүресінде: «Я айюхәлләзина әмәну, тубу илаллахи таубатан насуха». Уа иман келтіргендер, шынайы түрде Аллаға тәуба етіңдер дейді. Мен адам қандай да бір күнә қателік жасаған болса, сол адамға Алла Тағала не деп жатыр? Тәубаңды жаса. Яғни істеген күнәңе өкін, оны тоқтат, және оны қайта жасамауға бел байла деп жатыр. Міне тәубаның шарты осы. Осы тәуба қылушы тәубе ету керектігін Алла Субхана Тағала уа иман келтіргендер деп жүрегінде иманы бар момын мұсылман адамға айтып жатыр. Егер бұлар осы қандай да бір үлкен күнәні жасау арқылы иманнан шығып қалған болса, Алла Тағала оларды уа иман келтіргендер деп айтпаған болар еді. Сондықтан біздің ғалымдарымыз осындай қандай да бір үлкен күнә жасаған адамды Алла Тағала Құран-ы Кәрімде, яғни күнәһар адамды, иман келтіргендер деп не істеді? Айтты. Осыдан біз адам күнә жасаса, оны өзіне
халалдап алмаса, қандай да бір шахуатпен, себеппен жасап қойған болса, ол адам не? Иманнан шықпайды. Сондықтан біз бірден адамды дініміз ол иманнан шығарып тастауымыз. Иман ол жүректе болатын нәрсе. Ал жүректе ол тастық, оны сол адамды иманға кіргізген калима шахада болған болса, сол нәрсені мойындамаумен адам иманнан шығады. Қандай да бір амал себепті емес. Енді жаңағы мынау тағы бір аятта Алла субхана тағала айтады: «Ва ин таифатани миналь муъминина иқтаталу». Жаңағы момындардан болған бір екі топ бір-бірлерімен қақтығысты, соғысты дейді. Яғни олар бір-бірлеріне қол көтерген не қарамастан, момындардың Алла тағала оларды иман келтірген екі топ деп сипаттап жатыр. Осыдан біз күнә жасаған адамның иманнан шықпайтындығына, керісінше Алла тағала оларды тәубаға келуге істеп жатыр бұйырғанын көреміз. Енді үшіншіден ижма, мұсылман ахлу сунна ғалымдарымыздың тұжырымы, анау пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның уақытынан бүгінгі таңға дейін кімде кім иманда өзін мұсылманмын деп өткен болса, тіпті ол тәуба жасамаса да, оны мұсылман, яғни кәпір емес деген. Енді сондықтан күнімізде белгілі бір себептермен намазын оқи алмай жүрген адамдар болса, белгілі бір себептермен оразасын ұстай алмай жүрген адамдар болса, белгілі бір себептермен зекетін бере алмай жүрген адамдар болса, бұларды біз діннен шығармаймыз. Ал енді қандай да бір себеп дейміз бе, әлде енді жаңадай нәпсінің жетегінде жүріп, күнә екенін білсе де шахуатына еріп, нәпсінің жетегіне еріп, және шарабын ішіп жүрген болса, зинасын жасап жүрген болса, Алла сақтасын, бұл адамдар жүректерінде иманы болғандығы үшін біз оларды не істемейміз? Иманнан, мұсылмандықтан шығарып тастамаймыз. Бірақ ол адамдарға тәуба ету міндет, яғни Алладан кешірім сұрау, жаңағы күнәларына тәуба етулері. Енді ғалымдарымыз және кейбір ағым өкілдері, енді ол сол уақытында пайда болған мұғтазилиттері бар, каррамиттері бар, жаңағыдай хашауиттері бар, бұл мұсылмандардың арасында болған жаңағы саяси біреу, жаңағыдай біреу жаңа білімсіздіктен пайда болған көптеген топтар бұл күнімізде де бар. أن الأمة بعد اتفاقهم على أن مرتكب الكبيرة فاسق اختلف في أنه مؤمن أو كافر. Енді күнә жасаушы адам, күнә жасаған әрине ол жақсы емес. Ол иманнан шығармайды екен, демек жасай беруге болады деген сөз емес. Сондықтан жаңағы бұл адамды біз пасық дейміз. Яғни күнә жасаған адамды пасық адам дейміз. Яғни күнәһар мұсылман. Ахлу сунна ғалымдары мұсылман я күнәһар, мұсылман пенде деп есептейміз біз оларды. Ал енді жоғарыда айтып өткеніміздей, қара життер олар не деді? Мұсылман емес, бәлкім кәпір деп айтты. Енді осы екі арада тағы бір мазхаб бар. Яғни ұстаным, бағыт. Бұл мұғтазилиттер.
Бұлар айтады, бұл адамды, үлкен күнә жасаған адамды кәпір деп те айтпаймыз, мұсылман деп те айтпаймыз дейді. Екеуінің ортасында деп айтамыз дейді. Енді адамның не кәпір, не мұсылман болмауы мүмкін емес. Сондықтан бұлардың тұжырымы да қате. Сондықтан Ахлы Сунна ғалымдарымыз кімде кім жүрегінде иманы болып, шахуатына еріп, күнә жасап жүрген болса, ол адамды біз иманнан шығармаймыз. Және имам Насафи рахимахулла былай деп жалғастырады. «Валлаху ла яғфиру ай юшрака бихи, ва яғфиру ма дуна залика лима яша мин ас-сағайр вал-кабайр». Енді Алла субхана тағала өзіне ортақ қосқанды кешпейді. Яғни Аллаға серік қосатын болсақ, Алла тағала оны кешпейді. Мысалы, Алладан басқаны құдай жасап алу. Алладан басқа бақытты қылады деген секілді ұстанымды адам болатын болса, ол Аллаға ортақ қосқан болып санады. Өйткені кез келген нәрсенің әсер етуіне Алла тағаланың қалауымен болады. Мысалы, дәрі шипа береді. Егер Алла тағала дәріге шипа беру құқын берген кезде. Су шөлді қандырады, Алла тағала оған шөлді қандыр деген кезде. Тамақ қарынды тойдырады, от күйдіреді, пышақ кеседі. Егер Алла тағала оған сол істі берсе, сондықтан ол анау қазақта айтады ғой, 40 жыл қырғын болса да ажалды өледі дейді. Егер Алла оған ажалды бермеген болса, ол өлмейді. Және де мысалы, от біз ойлаймыз күйдіреді деп. Иә, егер Алла оған күйдіру ісін берсе. Неге егер от адамды күйдіретін болса, Ибрахим алейхиссалам отқа түскен кезде жанбады. Пышақ кесетін болса, неге Исмаил алейхиссаламды құрбандыққа шалып кесем деген кезде кеспеді? Өйткені бұлардың барлығы Алланың әмірінсіз, олардың өздерінде ондай құзыреттілік жоқ. Сондықтан отқа күйдіру, пышаққа кесу, жаңағы уға өлтіру, мысалы оққа өлтіру, дәріге шипа беру құзыреттілігін Алла ол берген кезде не істейді, әсер етеді. А біз ойлаймыз, кейде қателік біліміміздің таяздығынан дәрі шипа беріп жатыр, су шөлді қандырып жатыр деген секілді. Ақиқатында әрбір нәрсенің әсері ол Алла тағаланың қалауымен болады. Енді кішкене бұл шірк мәселесін Алла тағала кешпейді. Ол Алланың затына ортақ қосу, ол кезіндегі мынау мәжүстердің аспанның жақсылық құдай, жамандық құдай деп екі құдай бекіткен секілді. Одан кейін кезіндегі жаңағы арабтардың құттарға сенгені, яғни әшіркі фит тәсмия дейді. Жаңағы өздеріне пұт жасап оған Алланың есімдерін беріп алған. Әшіркі фит сифат, одан кейін Алланың жаңағы есім сипаттарына серік қосу. Яғни Алланың сипаты жаратылыстық секілді, Алланың көруі біздің көруіміз секілді, Алланың қолы бар біздің қолымыз секілді дейтін болса, бұл адам діннен шығады. Ол күнәні Алла кешпейді. «Ва яғфиру ма дуна залика лима яша мин ас-сағайр вал-кабайр». Ал оның сыртындағы, шіріктің сыртындағы үлкенді күшіні күнәларды Алла тағала қалағанша кешетті. Яғни қалағанша деген қалай? Кімге қалай кешетті. Сондықтан біз адамның күнә жағдайда өткен адамның халін, күнә жағдайында жүрген адамның халін біз Аллаға тапсырамыз.
қаласа кешет, мейіріміне алып жәннатына кіргізеді. Қаласа кешпейді, сол күнәсінің мөлшерінде жасаған тозаққа салады. Бірақ жүрегінде иманы болған үшін, мұсылман болғандығы үшін Алла Тағала оны істейді, тозақтан шығарады. Тіпті ол ғалымдарымыз айтады, тәуба жасасын жасамасын. Мысалы, бір адам мұсылман, өзін мұсылман санайды. Дінім ислам, пайғамбарым Мұхаммед, Раббым Алла деп өзін мұсылман санайтын адамдар көп, әрине олар мұсылман. Бірақ солдай бір адамдардың бірі арақ ішіп өліп кететін болса, біз оның мұсылман болғандығы үшін мұсылман талаптарын орындаймыз. Жуындырамыз, кебіндіреміз, жаназа намазын оқимыз, мұсылманның қабіріне апарып мұсылманша жерлейміз. Ал енді ол сол күнәсіне тәуба етіп кеткен бе, етпей кеткен, бұны біз Аллаға тапсырамыз. Ал енді кейбір мұғтазилиттер айтады, ол адам күнәсі Алла кешіретіндей, ол міндетті түрде соған тәуба жасау керек деп айтады. Ал біздің Ахлі Сунна ғалымдар айтады, адам үлкенде кішілі күнә болсын, ол мұсылман болып тұрып, оған тәуба жасай алмай өтіп кеткен болса, ол адамды да біз Алланың құзырына шешіміне қалдырамыз. Қаласа кешет, қаласа жазасын берет, күнәсінің мөлшеріне қарай. وَيَجُوزُ الْعِقَابُ عَلَى الصَّغِيرَةِ Сондайық имам Наджмуддин Ан-Нансафи рахимахуллах айтады, кіші күнәларға да не дейді, жаза болуы мүмкін. Енді үлкен күнәларды біз бір қатарын атап өткен болатынбыз. Мысалы, соларға міндетті түрде Алла кешірмесе жаза болады дейміз. Ал енді оның жаза алу, кешірілу бұл Алланың құзырындағы нәрсе дейміз. Ал енді кіші күнәға келгенде не деген кезде, кіші күнәға да егер Алла кешпесе адам не алады, жаза алады. Сондықтан біз үлкен күнәдан ғана емес, сондай-ақ кіші күнәлардан да не істеуіміз керек? Сақтануымыз керек. Алла Субхана Тағала Құран-ы Кәрімде айтады: «Ла юғадиру сағиратан уала кабиратан илля ахсаха». Ол үлкен күнә болсын, кіші күнә болсын, барлығы да қалмай есепке алынды дейді. Сондықтан мынау үлкен күнә, мынау кішкентай ғой деп бөлмеуіміз керек. Сондықтан мынау әхлі тасауфта айтады ғалымдары, Алланың рахымы тұрғанда күнәнің үлкені жоқ дейді. Өйткені Алланың мейірімі кең. Ал Алланың жазасы тұрғанда, әділдігі тұрғанда күнәнің кішкентайы жоқ дейді. Сондықтан біз үлкенді кішілі күнәдан сақтануымыз керек. Уәл ғафу әнил кабирати. Үлкен күнә кішкентай күнәға жаза берілмейді демейміз, керісінше беріледі. Алла қаласа. Үлкен күнә кешірілмейді демейміз, кешіріледі. Егер Алла қаласа. Из лам такун ан истихлалин уәл истихлалу куфрун, не дейді? Егер оны адам өзіне адалдап алмаса. Білет. Зинаның, рибаның, өсімнің болмаса, арақтың харам екендігін. Бірақ енді пендешілікпен істеді. Не істейміз? Ол адам Алла кешуі әбден мүмкін. Ал егер сол нәрсені уәл истихлалу куфрын, ал енді адалдап алатын болса, ол арақ ішкенде тұрған ештеңе жоқ, зинада тұрған ештеңе жоқ дейтін болса, ол адам Алланың үкіміне қарсы келгендігі үшін күпірлікке түсіп қалады. Сондықтан да құрметті жамағат, құрметті мұсылман бауырлар, қолымыздан келгенше үлкен күнә ғана емес, сондай-ақ кішкентай күнәлардан да істеуіміз керек, сақтануымыз керек. Егер Алла Тағала әділ жазасын беретін болса, күнәнің кішкентайы жоқ дейді. Ал Алла рахмет ететін болса,
күнәнің үлкені жоқ дейді. Алла Субхана тағала Құран-ы Кәрімде айтады: "Лә тақнату мин рахматилла, инналлаха йағфиру зунуба джамиға." Сендер Алланың рахметінен күдер үзбеңдер, Алланың рахметі кең және Алла күнәнің барлығын кешеді дейді. Алла тағала бізді күнә істеуден өзі сақтап, шайтанның азғыруына түсуден өзі пана болсын. Субханакаллаһумма бихамдик, ва нашхаду ан ла илаха илля ант, ва настағфирука, ва натубу илейк, бирахматика, я архамур рахим. Аллаху акбар.